Дарынды жастар ел тірегі. Бүгін Талдықорғанда Кемел ұрпақ халықаралық жастар форумы өтті. Оған жоғары оқу орындары студенттерімен 20-ға тарта белсенді жас қатысты. Басқосуда шетелде білім алып келген түлектер өз тәжірибелерімен бөлісті. Еркін форматта ашық пікір алмасып, толғандырған сауалдарына жауап берді. Жиын екі бөлімнен тұрды. Бірі әлем елдеріндегі жастар саясатының тәжірибесімен озық үлгілерін таныстырылып, соңы пікірталас қалмасты. Ал екінші бөлімінде шетелден білім алып келген жастар білімгерлерге кәсіби шебер сағаттарын өткізді. Айта кетейік, Кемел ұрпағатты жастар форумы алғаш рет өткізіліп отыр. Ұйымдастырушылар шараның жарасымды жалғасы боларына сенімді. Бұл жердегі бұл форумның басты мақсаты деп ойлаймын, ол алдымен жастарға, шетелде оқып жатқан жастарға, сонымен қатар мынау Қазақстандағы жастардың шетелге барып, олардың тәжірибесін алып, Қазақстанға келіп, сол тәжірибені тереңнен тамыр жайса деген бір ой болып тұр. Болашақта және осындай іс-шаралардың көптеп өткізілуі деген үміттемін. Себебі көріп отырғаныңыздай, әртүрлі мамандықтардан осы облысымыздағы студенттер келіп отыр және мен Ұлыбританияда оқыған студент ретінде өзімнің яғни өткен тәжірибеммен, бүгінгі студенттермен бөлісуге, оларды ынталандыруға, олардың қолынан болашақта да дәл осындай үлкен жетістіктерге жетуге келетіндігін айтқым келеді.